Қала тұрғыны Рима Погуляй бұрын ыстық күндері Киреев көшесіндегі субұрқақтан сая табатын. Биыл субұрқақ бір тамшы су шашқан жоқ, өйткені бұзылып тұр. 79 жастағы қария көлеңкеде тұрғанның өзінде шыдатпайтын ыстықта субұрқақтың жұмыс дегені жөн болар еді дейді. Иду с магазина. Дүкеннен келе жатырмын, ыстық болған соң көлеңкеде отырып тынығып үйге зорға жетемін. Сосын күні бойы үйден шықпаймын. Мына субұрқақ жасамай тұр, әкімдіктегілер моторы жанып кеткен, жаңасын алуға ақша жоқ депті. Қала орталығының тұрғындары Абай гүлзарындағы субұрқақтың маңына келіп амалдап жүр. Балалар аспанға атылған судың астына кіріп дене сергітуден тайынбайды. Өйтпеске амал жоқ, күн ыстық. Қалай қорғанамыз? Енді докторларын айту бойынша да. Салқын су ішу керек дейді. Давлениесі бар адамдар. Өздерін істеп. Сол желдескіштің астында көп болмау керек. Үйде су қоңыр салқын жерде болу керек. Көлеңке жерде. Ауа жоқ үйде. Ауа жоқ боласың, далаға шығасың. Далада тоже ауа жоқ. Сонымен жүр кімінекі? Қаяққа барамыз? Суды көп ішу керек. Көлеңкеде үйден шықпа, пляжға барып демалыңдар. Сіз қалай? Мен не көлеңкелеп отқан жоқпын ба? Демалып отырмын. Үйге барып, үйге барып ваннаға түсемін сосын. Салқынмен құтқарамын сол. Анам күйіп жүр. Қорғанып жатыр, су ішіп жатыр. Көп жеткіш ішу керек. Шаршатты ма? Ыстық шаршатты. Кожа кішкене жаңбыр болса, тілегім сол Алладан. Кешегі 40 градустық ыстықта жедел жәрдем бекетінің телефондарына дамыл болмады. Ауа баптағы желдеткіштен суық дегізіп, қызуы көтерілген балалар, қан қысымы көтерілген ересектер 103 қызметіне қайта-қайта жүгінген. Екі тәулікте 1000-нан астам шақырту түсті. В основном вызывают, значит, дети температурище. Салқын су ішіп, ауа баптағыштың астында отырған балалардың ыстығы көтеріледі. Ересектер қан қысымынан зардап шегіп жатыр. Сондай шақыртулар көп. Гипертониктер дәрісін уақытылы ішсе деймін. Кеше аптап ыстықта далалықта қой баққан шопанға күн тиген. Жедел жәрдем бригадасы барып келді. Науқасқа тиісті ем жасалып, ол үйіне кетті. Бүгіннен бастап ыстықтың беті қайтады. Қазгидромет мамандарының ақпараты бойынша облыс атмосфералық фронттың ықпалына еніп жатыр. Ыстық және салқын ауа араласып, жаңбыр кей аудандарда бұршақ жауады. Температура түседі. Завтра еще, ну, когда 30, а послезавтра пойдет уже на снижение. Ертеңнен бастап ауа температурасы түсе бастайды. Ертең 30 градусқа дейін, әрі қарай одан да төмендейді. Түнгі температура 12-17, кей жерлерде 20 градус болса, күндіз қалада ауа температурасы 22-26 градусты көрсетеді. Ауа райын болжаушылар тамыздың салқын болмайтын айтады. Ұзақ мерзімді болжам бойынша ауа температурасы 10 күн сайын құбылады. Айдың алғашқы 10 күндігінде 25-30 градус ыстық болса, келесі 10 күндікте сәл салқындайды. Гүлвира Сейтянова, Алексей Уразов, Тәулік.